Коронавирусқа қарсы вакцина салдырғаннан кейін әйелдерге бала көтеруге болмайды. Ел арасында жүрген бұл сыбысқа бүгін Шымкенттің бас дәрігері жауап берді. Бақытжан Пазиловтың сөзінше, қатерлі індетке қарсы екпе қабылдағаннан кейін жүкті болудың еш қаупі жоқ. Және вакцинаның алғашқы компонентін салдырған соң тұмау жұқтырса да екінші компонентті қабылдау керек дейді ол. Вакцина салғаннан кейін бала көтеруге болмайды, және де басқа да бір олардың бәрі жалған ақпарат, олардың бәрі орысша айтқан кезде миф. Ешқандай да қорқудың қажеті жоқ. Қайталап айтайын, бұл вакцинаны үлкен ғылыми институты ойлап табылған, бұл мен үлкен ғалымдар айналысқан, бұл үш рет үлкен клиникалық тексеруден өткен. Осылай деген денсаулық сақтау басқармасының басшысы екпе қабылдайтын күні түрлі дәрі-дәрмек ішуден аулақ болу керек дейді. Айта кетейік, коронавирус жұқтырған жандар тек жарты жылдан соң вакцина қабылдай алады. Бірінші компонент салғаннан кейін міндетті түрде 21 күннен кейін 7 күннің ішінде екінші компонентті салу керек, сонда цикл толық бітеді. Вакцинамен бірге прививканты салдыруға болады, енді бір күнде салуға болмайды, өзінің календарлы жоспары бойынша салынады. Шымкентте эпидемиологиялық ахуал әлі де күрделі. Күні кеше індет тағы 80 тұрғыннан табылған. Өкінішке орай тағы 2 науқас қауіпті індеттен қайтыс болды. Осылайша ковидтен көз жұмғандар саны жыл басынан бері 25-ке жетті. Әлі күнге дейін біздің халқымыз, біздің тұрғындарымыз коронавирустың бар екеніне сенбеушілік білдіреді, вакцинаға сенбеушілік білдіреді. Екіншіден той домалақтарға барып жүр, ешқандай карантиндік режимді сақтамайды, эпиталаптарды сақтамайды. Мінекей осының нәтижесінде бізде қазір күнделікті ковид жұқтырғандардың саны көбейіп отыр. Өлім жітімде бізде қазір көбейіп отыр. Дегенмен шаһарда бүгінде вакцина салдырып жатқан шымкенттіктер қатары артып келеді. Осылай деген денсаулық сақтау басқармасының басшысы қалада қазіргі таңда 4000 вакцина барын айтады. Ал жұма күні тағы 10600 екпе дозасы жеткізілмек. Назерке Кубасова, Ерлан Бексаидов, Абзал Тұрабеков, Утрар телеарнасының жаңалықтар қызметі.